Күл шерфеңіз қайырлы олсын, бүгін июльнің дорты ве Қырым ишғалінің 858 күні. Эфирде заман. Ишғал етілген Қырымда сияси мобюслерінің әвелері янында дуалар кечті. Яқаланған Ремзи Меметовның әві янында дуа мерасимінде Межлис рейсінің бірінші муавины Нариман Джилял, рейс муавины Ильми Умеров, адвокат Эмиль Курбединов, Қырым-татар милли құрылтайының Саляв комиссиясының елбасшысы Заир Смедля болынды. Ватандашларының өгіне Ремзи Меметовның оғлы Дилявер чықыш япты. Мы не делимся ни на кого, мы все вместе как один организм и отвечаем словам посланника Аллаха Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям, когда он сказал, что мусульмане в своем единстве подобны организму, да, и если один из органов заболеет, то все тело отзывается лихорадкой. Хвала Аллаху, что мы сегодня в таком положении. Мы просим Аллаха, чтобы он ускорил возвращение моего отца, моих МДшек, которые уже на протяжении достаточно долгого времени находятся незаконно в местах лишения свободы. Пусть Аллах ускорит возвращение тех ребят, которые пропали сегодня. Пусть Аллах вернет в дома их семей, их живыми и здоровыми. Аминь. Пусть Аллах, просим Аллаха, чтобы Аллах нас также сохранял во все времена в таком же единстве. Потому что только в единстве у нас будет сила. И только в этом положении мы достигнем успеха. Бақчысырай шерінде Энвер Мамутовның әві янында өткерілген дуаға 100-ден зияды инсан келді. Энвер Мамутов Ремзи Меметовны Русияда ясақ етілген Хизбут Тахрир фырқасы или алақасы олғанында қабатлайлар. Июльнің бірісінде, яғни кешкен жұма күні судақның суық сала көйінде Қырым-татар сияси мобюс Мустафа Дегерменджінің әвінде де дуа өткерілді. Бойлы кебе мерасимлер барышық қаршылықның кенеш чешіті олды. Олар ишғалжи идарелерінің незаретінде кече дуаларда полиция хадимлері фото ве видео чекемлер кечерелер. Ахмежетте Қырым сияси мобюслеріне бағышланған наразылық акцияны ишғалжи полиция хадимлері бозды. Бір қач инсан Ярмаданның пайтақтында ерлешкен ФСБ идаресі янына плакатларнен чықты. Плакатларда рус описханелерінде болынған режиссер Олег Сенцов ве Александр Кольченкоға дестек сөзлері язылған еді. Акция тешкілятчылары ишғалжи акиметіне кечерілмесі ақында евелден хабер етті, ләкин акимет оларының тешебюсіне жауап бермеді. Акция башыланмасындан бір қач даққа кечкен сон полиция хадимлері келді. Акция кечерілмесіне разылық весиқанын олмағаны үшін инсанлар остет біріні екенленді. Бір қач вақыттан сон шердің мерkezінде Назирлер шурасы янда полиция хадимлері акция тешкілятчысыны сорғу сорамақ үшін яқалады. Могу увидеть организацию данного мероприятия? Я подавал уведомление. Очень приятно. Моя фамилия Дупанович Константин Валентинович. Я начальник отдела охраны общественного порядка города Симферополя. Я Алексей Шестакович, подал уведомление. Замечательно. Вот, могу показать, если я желаю. Вас согласовал мероприятие? Я послал по почте с уведомлением. Уведомление получил. Получил письмо от Совмина, то, что они переслали кому-то там. Но не вышел на связь, у меня с ними контакта нет. А почему вас задерживают? Я не знаю. Не задерживают. А зачем Их же не задерживают? Нет, приглашаем для дачи объяснений. Пусть вот у тебя Путин будет. Я пока к себе. Так, отдайте какую-нибудь ручку, бумагу, если что. Если есть. Вот бумаги. Отдадут тебе. Все подойти к Киевский отдел. Вот там недалеко от ФСБ, где вы были. Мы уже сегодня находились. Вы можете пообщаться. Пойдем, Леша, пойдем. Все. Көйдішлер күрушывар фесінде айсеріздікі жамесіні электриксіз қалдырдылар. Хадими жамені ерлі сакенлер ғайрыдан түзете, түневін айсерезді әрсене олғаны кебі көйдішлер күрушывы кечті. Ярық ерлі акимет тарафындан жұма әртісі күні сондырылды. Вақа мұсылманлар жемиетінің әллерінде сувдақ әресінден ярықның сондырылмемесіне кефалетлі мектубы олғанына бақмадан олды. Мектубке көре ярықны 2016 сенесінде декабрь 31-не қадар сөндірмемеге ишандыра еділер.
Ахмежитнің кірішінде Қырым татарлар топлу яшаған ерде христианларының хачыны тіклемеге істейлер. Каменка қасыбасының мұсылман жемиеті өз мемлекетсізлігіні білдіріп, Қырым мұсылманларының дини идаресіне мұражат етті. Хатырлатам казак жемиетлер тішібісі еле Ярамадада 2008-ден берілі онлар жехачылар қойылды. Балалар еріне гастарбайтерлер. Ярамаданын Кацевеле қасабасының смена лагерінде кенжетайларының сағыламлаштырмасы еріне Русия президент Владимир Путиннің язлық евіні құрған ішчелеріне одалар берілі. Бұл ақта ерлі сакеніне ел бермеген бекчелер сөйледі, әндіден анда кіріш кеғытлары оларақ чықышы бар. Қырым сакені өз видео тақиқатыны кечірді, о лагерге гизледен кечіп, лагер территориясында болынған алкоголь түкеніні көріп, өз делелеріне избатларыны тапты. Узнать, вот если я хочу приобрести путевку ребенка. Ну, в этом году здесь строители. Я не знаю, лагерь будет, нет. Я в детстве в этом лагере был. Да я знаю. Все уже, его потеряли или нет? Да нет, ну просто выживать как-то надо. И запустили. Блин. Может, где-то сегодня-завтра это самое. А так Бог его знает. А что за строители? Это Которые строят эту дачу эту. А что за дача? Ну, здесь же у нас путинскую эту. Да, Путин дачу? Ну, Понятно. Короче, пока не застроят, лагеря не будет, да? По путевкам. Это кому? Что-то я никого не нашел. Их путевок? Ну вот где в лагерь? Мы не принимаем в этом году детский лагерь. У нас строители. А вы там следующие смены или через смену? Вообще в этом году не принимаем строителей. А что, не допустили лагерь или почему? Да, у нас строители. Керіч сакинлері Ишғалжи акиметінден ел тамирленмесіні беклемеге yorulды. Арабачыларының бірісі өз күч ве параларына Аджимушкай қасабасының районында ел салаларының бірісінде чухурларны тамир етмеге чықты. Самостоятельно засыпаем ямы. Ямы глобальные. На дороге Давай, поливай. Юркина, Керчь, Аджимушкай. Дорога разбитая полностью. Собственными руками. Покупаем за свои деньги. Асфальт. Засыпаем ямы, поливаем. Куда смотрит наше правительство и наши ЖЭКи неизвестны дорожные службы. Находимся мы в России. Вот такая у нас Родина-мать. ОБСЕ парламент ассамблеясы Қырым бойынша Русияге қаршы резолюция лейхасыны бақып чықажақ. Бұл весиқаны Украина векеллері Гуржинистан пайтақтында кечірілген сессия мевзусы бойынша қошма мадде оларақ теклиф етті. Андай сей жғал олынған Ярамадада Қырым татар сакинлеріне қаршы япылған инсан ақлары весас сербестлікнің бозылмасы ақында тариф етіле. Русиядан келген векеллері весиқаның музакерелеріні лағу етті. Ред етілмесіні исе санки весиқа Русияге қаршы йоланылғанын ве весиқаның объектив олмасынен избат еттілер. Киевде Рамазан айының екінлегеніні қайдетечеклер. Ораза байрамның мұсафирлеріні ярын үйле вақтында ВДНХ районының Украина экспо мерkezінде беклейлер. Тешкілетчілар исе Украина мұсульманлар бірлігі ве Қырым татарларының жемиетідір. Рамазан бұтын мұсульманлар үшін мұқаддес байрамдыр. Бір айдывамында дindарлар ораза тута, яне күн девамында су виемектен вазгечелер. Бұннен берабер мұсульманлар ибадетлер кечіріп, қошма дуалар оқуйлар. Ровно вилетнің пляшыва көйінде берестечка муаребесінің 365 жылығыны қайдеттілер. Тамам шу ерде 1651 сенесінің язында Богдан Хмельницкий Қырымның 3-ші ислам Герайхан ве Полонияның қыралы Ян Казимирның ордулары бір-біріне қаршы чықты. Бұл кеби тарихи күніні қайдетмек үшін берестейский мезаралары құрғанында 10 бинден зияды инсан келді.
Tamam 300 yıl evvelsi bu yerde olarının baba dedeleri ozara cenkleshken. Endi ise Kırım Tatarlar, Lehler ve Ukrainliler keçmişinin can ağırtılarını artta kaldırdılar. Olarını bir düşman birleştiriyor. Ми їхали сюди, говорили, що цієї війни не виграв ніхто. Народи наші програли, тому що на нашій крові виросла Московська імперія, яка потім просто нас поглинула. Поки змагалися між собою кримські татари, українці, поляки, Москва укріплювалася. І потім поодинці вона розбила всі ці державні утворення. Реч Посполіту, потім Запорізьку Січ, а потім вже настала черга Кримського ханства. Bu sene 3. İslam gerayının Kırım ordusu yerleşken yerde yerli kazaklar hatıra taşını tıklediler. Я шокований такою поважністю місцевих людей щодо подій 365-річної давнини. Дійсно, тут сьогодні нема змагання, що, мовляв, ви перемогли, чи ви там, не знаю, там поразку потерпіли. Я ще раз хочу сказати, є наукові дискусії не більш, але от сьогоднішні люди дуже поважають всіх тих, хто був в цій битві. На цьому місці, де такий камінь встановлений, створити щось таке більш поважне до пам'яті тих військових, кримських татар, які тут стояли, і те, що буде об'єднувати цих людей. Можливо, ми тут зробимо невеличке дюрбе. Стояв хан і стояли татарські війська, а вже ось як дорога йде, і правіше від дороги, де цей лісочок, там стояв Богдан Хмельницький з військами, і все поле битви відбувалося в напрямку, де зараз от монастир. Тобто поле битви самої знаходиться від нас, це 1,5-2 кілометри. І з цієї гори було дуже добре видно, як відбувалася сама битва. Muharebe geçken yerde Zimanevi kazaklar yerleştiler. Kazaklar tabırı yerleşken yerde muharebede iştirak etken epos ordularının bayrakları yelpiri. У нас були тут прапори український, польський і татарський був. І я вам скажу так, що татарського і польського вкрали. Український остався, козацький, а татарського і польського вкрали. До цих пір ми не знаємо, хто. Хтось собі на пам'ять взяв, певно. От така історія була. А так, ми зараз, як то самі знаєте, що ворог в нас один, що татар, що українців, що в іншого всього світу. Люди гуртуються і починають щось робити, щоб того ворога прибрати з своєї землі. Kazaklar tabirinde ananelerini riayet eteler. Мында ескеріце бойынша куліш ємегіні піширеler. Може бути пшено, гречка, неважливо. Єдине, щоб спочатку кладеться сало на дно, потім м'ясо вижарюється, воно все в собственному соку, потім цибуля, морква, перець, сіль. Коли воно вже стушкується, тоді цибуля, морква стушкується, заливається вода і додається пшено. Потім вариться, даються яйця, збивається, вливається потихеньку, і зелень всяка. І потім він умліває, стає нормальна, ситна каша, таку, яку їли козаки і мали здоров'я бити ворогів. Uruş geçken yerde kazaklarının kılıçları yanında Zimanevi silah dura. Alexey Vavtuzik şarkta cenkleşken. Айтқанына көре, kazaklarının ruhu Zimanevi арбилерде де бар. Я був в добровольчому батальйоні, паралелі були прямі. Тобто це те саме вольовий дух козацький, який не помер через століття, з нас його не вибили. Українці войовнича, сильна, незалежна, горда нація. І є в нас достатньо героїв, сильних людей, які готові оборонити свою державу, свою сім'ю, свою домівку. Kazaklar mezarı kuruğunda ecdatlarını anmak için 10.000'e yakın insan toplaştı. София Абляева, Наталка Калинка, Эдем Сеттаров, Zaman, АТР. Кырым сакины Анна Ризаддинова Дуня Купасы ярашында Украинаға 3 медаль кетірді. Қыз обруч межгулиетлерінде ән иін нәтиже көстерді. Бірінші алтындан сон Ризаддинова булава межгулиетлерінде 8 муафақиятны текрарлады. Икүнлейджі финал Анна Ризаддиноваға күміш кетірді. Умумен есе Берлиндегі Дуня Купасында Украина гимнасткасы 2 алтын ве 1 күміш медаль қазанды.